Сәлем достар, сіздермен бірге бүгін өте дәмді болып шығатын хинкали раушан гүлдері атты тағам дайындайтын боламыз. Менімен бірге болыңыз. Қамырын дайындап аламыз. Жылы суымызға қантымызды, тұзымызды, ашытқымызды және де бояғышымызды қосамыз. Бояғыш қосу міндетті емес. Егер бояғыш жоқ болған жағдайда бояғышсыз ақ дайындауға да болады. Дайын болған суымызды ұнымыздың үстіне осылай құя отыра, дәл видеодағыдай қасықпен араластыра отыра, орташа жұмсақтықта қамыр илейтін боламыз. Дайын болған қамырымызды бетін жауып 30-40 минутқа жылы жерге бетін жауып қалдырамыз. Қамырымыз дайын болғанша енді пиязымызды тураймыз. Қызанағымызды тураймыз. Сәбізімізді тураймыз. Дәл видеодағыдай барлығын турап аласыздар. Картоплымызды тураймыз. Тауық етін алып, өзімізге ыңғайлы етіп турап аламыз. Керек заттарымызды осылай дайындап аламыз. Ендігі кезекте дайын болған тестамызды оқтаудың көмегімен 2-3 сантиметрдей болатын қалыңдықта жайып аламыз. Енді қамырымызды кесіп шығамыз. Осында үйде бар дөңгелек ыдыспен осылай дөңгелете отыра кесіп аламыз. 4 дөңгелек тестамызды алып бір-біріне жабыстыра отыра, дәл видеодағыдай ораймыз да ортасынан бөліп, осындай раушан гүлдер жасайтын боламыз. Міне біздің әдемі раушан гүлдеріміз дайын. Енді тағамымызды дайындауға кірісеміз. Қазанымызға майымызды құямыз. Үстіне бір үлкен қасықпен қант салып, қантымыз ерігенше жақсылап араластырып ертіп аламыз. Тауық етін салып, жақсылап қуырып аламыз. Үстіне пиязымызды салып, жақсылап араластырып қуырамыз. Сәбізімізді саламыз. Қызанағымызды салып, барлығын араластырып қуырамыз. Үстіне картоплымызды салып, жақсылап барлығын араластырып, үстіне тұзымызды, бұрышымызды, паприкамызды дәміне қарай қосамыз. Үстіне қайнаған суымызды құйып, бетін жауып, 15 минутқа жай отта қайнататын боламыз. 15 минуттан кейін, яғни раушан гүлдерімізді осылай салып, бетін жауып, 30-35 минут аралығында жай отта пісіріп аламыз. Біздің дәмді өте керемет болып шыққан хинкали розаларымыз дайын болды. Барлықтарыңызға ас болсын. Сіздермен бірге болған Нұршат.